Күн яхшы болсын, бағалы телеқараушылар. Эфирде Қараша Черкеш өкімет телерадиокомпанияның Ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Спутник орталығында оқушылардың тамамлау конференциясы озды. Аграрлы технологиялық колледжінде икон байрам болды. Еркін юрт ауында адеттерінші субботник озды. Қараша Шөкеш Республикадың Мүлетлер Ара Кенесінің ағзалары біргелес әрзе алғанлар. Бұл әрзеде олар республикадың яшаушыларын, мүлетшілердің провокацияларына ес бермей, халқларымыз ара бірлікті сақлауға шақырадылар. Біз көп елардан бербетін туған үртімізді түрлі маданиятлары, әдетлері, еммүлетлері болған халқлар болып яшаймыз. Тап сосы түрлігіміз бен республикамыз басқаланады. Оның байлығын ем ярасықлығын көрсетеді. Біз өзіміздің көп мүлетлі ем түрлі дінлері болған бірлігімізді бағалаймыз. Не десе ол бірлік бізім юртымыздың тынышлығының негізі болады, деп әрзеде беріктілген. Құрал айының үшінде Қардаш Қарашай халқы өзінің сүргіннен қайтуының күнін белгілейді. Бұл байрам саулай көп мүлетлі юртымыздың байрамына айланған. Олы байрамман республикадың яшаушыларын башымыз Рашид Темирезов құтылаған. Сосы күнде 67 ел артта Қарашай халқы 14 елық сүргінен Қазақстаннан, ем Орта Азиядан әсіретлі туған ерлеріні қайтқан. Бәрімізді бізге бір қайғыды, ем қуанышты бөлеміз, бір алдыға барамыз. Соның үшін бізім ертіміз икон құралдың үшінде өзінің бірлігі мен ем өрленуімен белгілі. Әрдайымда солай болсын. Нәсіп, яқшылық, рахатлық әр үйге, туған елімізге өрлену ем тынышлық, деп айтылады Рашид Темірезовтың құтлау сөздерінде. Сосы күн Карачаев қаласында зорлыққа ұшыраған мүскінлердің естелігіне Қазақстанда ем Орта Азияда янларын берген ердестерімізге дуа етілді. Саулай республикадың районларында, ем қалаларында икон байрамлар өттілер. Бұл Қараша Шеркеш Республикасында язғы айларда 12 мыңға юық бала тыншаяқ. Республикадың правительствасы үйінді бұл тыншаюға бағысланған ейін он өтті. Онда республикамыздың білімлендіру ем үлімі министрі Инна Кравченко түрлі организациялар ем ведомстволар қатынасылар. Толысыншы бізім алдыда беруімізді. Яз балалардың еңді сүйіклі шағы. Әр баладың есінде көпке дейін тыншайған язғы айлар қаладылар. Республикадың білім беру министерствасы ел сайын язғы тыншаюға бағысланған ейінлар озғарады. Елдан елға балалардың тыншаю вақытларын қызықлы ем пайдалы етер үшін. Бұл язғы айларда балалар лагерлерінде 7 ясынан 17 ясына дейін 12 мыңға юқ сәби тыншаяқ. Планируется функционирование 110 лагерей, в том числе 7 загородных, 2 палаточных и 101 школьного лагеря с дневным пребыванием детей. И летняя оздоровительная кампания 2024 в нашей республике начнется с 1 июня текущего года. Тыншаю емсаулық сақлау лагерлерінде СВО-да қатнасушыларында балалары шақырлаяқлар. Онан басқа болып өксіз балалар, ем ауыр әлерге ұшыраған әйелердің балалары. 6400 детей будут отдыхать в пришкольных лагерях дневного пребывания. 750 детей у нас охвачены клубами выходного дня. И 2000 детей будут охвачены другими малозатратными формами отдыха. Еще около 300 детей у нас отдохнут в федеральных центрах, 100 детей участников СВО на побережье Черного моря. Кроме того, в нашей республике в этом году также запланирован отдых 750 ребят из Старобельского района Луганской Народной Республики и 60 ребят из Белгородской области мы ждем в гости.
2-ші ел Қарашай Шыркеш Республикада Дамбайда Адель ем еркін шахарда шахар деген лагерлердің негізінде движение первых деп аталған лагер әрекетлейік. Бұ іске республиканың бюджетінде ақша амалары қаратылғанлар. Сонымен біргесіне ЛНР-дің Старобельск округынан, Эмбилгород областынан, Палестинадан келген балалардың да тыншайулары ұйғынланайық. Ейінің қатнасушылары ең басты незатларға айрым ес берілмей керек ақынды айттылар. Воспитательная деятельность в детском лагере реализуется в соответствии с приоритетами государственной политики в сфере воспитания, которые были зафиксированы в стратегии развития воспитания Российской Федерации. И приоритетной задачей на сегодня является развитие высоконравственной личности, разделяющей российские традиционные ценности духовные, способной реализовать свой потенциал в условиях современного общества, готовой к мирному созиданию и защите Родины. Енді қатнасқанлар ең бастып айрым есті терроршылықтан балаларды сақлауға бермей керек ақында айттылар. От шығудан ем юқпалы маразлардан да сақлану керек. Фарида Сидахметова, Мадина Каракетова, Артур Мұхце, Миха Каракелян. Соңғы хабарлар. Балалардың зейінлерін өстіру үшін ашылған спортник орталығында Қолман етілген шәрілік деп аталған көрсету өтті. Онда балалардың бұл елдің ішінде еткен керамика асарлары салынған еділер. Тол хабар бізім алдыда репортажды. Бұл қыста спутник орталығының тербияланушысы Максим Захаров Сочида орынласқан айтылған Сириус лагерінде болып келді. Ол онда өзінің керамика құлқыларын көрсетпе, көп зияңыз атларға үйренме барған. Максимнің тамамлау ісі бөрі. Не сен бөріді ясағасын деген сұрауға, Максим, менде өзімді сондай сезімлер туған әділер дейді. Ама бөріді ол тек сол зат үшін ясағаны ек елбетті. Бұ ойға оны тербиялаушысы, ұстасы Кошәлі Зарманбетовтың қолқылары дәуірендірген болар. Кошәлі Зарманбетовтың қолында бүгінлерді 30-ға юқ бала оқиды. Көбісінші олар Черкес қаладың яшаушылары. Ама Виталий Смаилов 2-ші ел оға кружокқа Московский поселығынан келеді. Недесі ол керамика дебек сүйеді. Көрсетуде Кошәлі Зарманбетовтың өзінің графика асарлары да салынған еділер. Недесі оның оқушылары ұсталарының үлгісінде көрмеге керекілер. Саулайы көрсетуде 40-тан артық балалардың кішкей құлқылары салынғанлар. Еңді игі құлқылары үшін балалар спутник орталығының сыйлы грамоталарына тиісті болдылар. Вот это, обратите внимание, он приезжает с Московского. То есть нам преграды, как бы, не дают человеку, чтобы не приходить. Поэтому кто-то живет, немножко от Черкеса далеко, приходить. Көп разылық сөздерге күржоқтың етекшісі Кошәлі Зарманбетов естті. Балалардың ата-аналары да оға бек мүсіреулі. Недесі оның тербияланушылары орталыққа икон авасылықпан келеділер. Өзі Кошәлі Таңғатарович бір ерде тұрмаған әдем. Ендігісі ол басқа зейінді балаларын Сочиге ебермей әзірленеді. Біріншілей мен айттым, маған шатлық болды. Негесе балалар келеді мұнда үйренбеге, балалар келеді қолданбаға. Гончарны болсын басқа техника ағынан, негесе керамик ағынан, онды әр күн отырмағырак, әр күн ұйқыда тұрғызса сен ішілмеріксін. Негесе ол қағытқа язуту, қағытқа ясауту, қағытқа ясауту бір терезеден екінші ясауды көшірмей олады. Амында баряқтан да қараған заманда көшіріп болмайсың. Сол үшін қайда өзіңді ойың бар, қайда өзіңді ниетің бар, соны бермеліксің сол бір балшыққа. Балшық болады әру дегенде, енді елден алып, ала бұйтсам, директор жүреді әлі кімін өзі қариятыр, әру батпақлар әлі ақпыс біз сатып, онда әлі алдыңыдай ту қазғымы қазып, әкеліп, тазалайсың, осын көпшіс кеймейсіз затар қосасың, әлі онда керек тұр. Маска болсын, басқа елден болсын, язасың, ашасың төлесің, әкелетсе, мынадай рулонмен ішінде пленканың арасында керек заманда қолданасың, қалғанын саласың. Қатпайды, нетпейді. Осыған кесе қатқандай болса, мына әлгі батпақты айту, бұл химическа келе ме, халықта айтады холодный фарфор деп. Ол кебеді бір күннен соң, осы оны тастама болады, или естелік етіп бересің. Сол үшін әнеуір батпақты біз алайық, енді соны қолданғанымыз біз пешкалерде бар, онда да етекіз көп бар. Осы мына гипс сияғына көмек етеді, біз администрация бек, оның формаларын бар. Абалтын балалар оны заттар көрмеген. Сол үшін астасы мен бергім келеді көп заттарды. Бірінші шыққан заманда мен сөйле айттым, сыпайы әдімдер болсын, сыпайы балалар болсын, сыпайы қыздар болсын. Сонра соларды сен ниеттесің дегенді айтсындар. Ама керек заманда мен сізге көрсетіп боламын сондай. Сондай ниетпен, сондай еспен беремін заманларды
Ема қайтады олардың жылуы, сонымен дағаны сүйінемін. Ем дайымды арашы кез бізім үкмет бөлгінді егілікті етеремді олем. Талаплы балар бізді пек көп. Алла білсі шетелге де көп барымыз. Негізі бізім тамырларымыз әрі мүлетті мұнда барлы. Көбісі бесеуді айтады, бесеудінді көп бізді. Ем бек ұспайы. Сонымен шетелді барғанды бөлсіріміз, құлықтарымыз көрсетеміз. Ем айтады мұнда бізім оғашы алдығы. Алдығы. Көбісінші балалар айванларды, құсларды, құршақларды, ертегілердің геройларын, бізім ярасықлы ерлерді балшықтан ясайдылар. Етекшілері болса, оларды әрбір ерді ярасықлықты көрме үйретеді. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Ұлы еңудің алдында Еркіншахар поселогында әрекетлейтен аграрлы технологиялық колледжінде менім әйелімнің бетлері ұлы аталық қауғасының тарихында деп аталған конференция озды. Ұлы аталық қауғасы құтылғалы 79 ел озған болса да сол қауғадың адамдардың үйректерінде қалдырған ауыр ызлары бірде мытылмай қалар. Амаламатын ұйғынлаушылары аграрлы технологиялық колледжінің гейінлер залында менім әйелімнің бетлері Ұлы аталық қауғадың тарихында деген атпан еңуді оқпату үшін өз жанларын аямай берген егітлердің өткен яшау жолларына бағыстылады. Ветерандар мен таныстыру материалдарды әзірлеген етілер. Подготовительная работа. Это не просто мероприятие, которое направлено на то, чтобы со сцены или с трибуны услышать какие-то сообщения. Сегодняшней конференции предшествовала большая исследовательская работа, большая кропотливая работа в архивах, большая работа в семьях. И я как руководитель абсолютно уверен, что та проведенная работа, следы, которые мы сегодня видим на демонстрационном столе, следы и результаты этой работы мы сегодня будем слушать с этой трибуны, оставят неизгладимый след в умах, сердцах тех молодых людей и в унисон сегодняшней песни, которую мы услышали в исполнении нашего студента, что есть такие события в мировой истории, в памяти любого народа, которые мы называем неизгладимыми событиями. В каждой эпохе есть свои события. Сол күн аграрлы технологиялық колледжінің студенттері амаламадың барысында 1418 күнгі созылған қан төгісті қауғада туған еліміздің танашылығы үшін соғысқан ердестеріміздің көрсеткен шынты бәтірлік жолдары атылды. Өз құлықтарында сахнада әскершілердің тұрбатларын көрсете беріп, толысынша хабарладылар. Мен Атуф Ахмет Самилевич, аграрлы технологический колледжде екінші курста оқимын. Бүгін ұлы аталық қауға конференция бізде барады. Мен айтқамын менің атымда Атуф Исмаил Атуф Абдулмалик Исмаилович. О, бұл болған қауғада Новочеркасскеде военный служба болған. О, освобождать еткен сонды алушта Новочеркас онда болған. Амаламадыңызында оның күн жосығына шығарылған темаға құлықларын әзірлеген студенттерге конференциядың қатынасушысының сертификатларын берділер. Бұл амаламадан соң аграрлы технологиялық колледжінде естеліклерде ясауқа бастаулар орталығының ашылуы да озды. Оқу отанының басшысы Азамат Матакаевтың қанығысылы әрекетімен бүгінлерде колледжде студенттерге өз болымдықтарын сынау үшін бәр амалдарда түзілген бар. Алдыда сосы орталықтан түрлі тармақларда атларын айттырған шынты ұсталар шығарылар деп сенеміз. Мен оқимын бірінші курсте автомеханике. Біздің колледжімізде ашылған мынадай центр. Не, біздің колледжімізде бар мынадай компьютерлі видеокамералы не. Менде бар мұрадым видео снимать етіп нетпеге. Асан Найманов, соңғы хабарлар. Бұйылдан алып, әрбір мектепті директордың насихатшысы деген іс орны ашылған. Қызыл Юрт ауылында бұ істі Зухра Науырбековна Бештауы үргістеді. Толысынша, бізім алдыда репортажды қараңыз. Зухра Науырбековна Бештауы Қызыл Юрт ауылының орта мектебінде 30 елдан артық заманды құлық етеді. Ол балаларды ерлап, сүретлеп үретеді. Көп амаламаларды оның оқушылары бірінші орынларды алады.
Соның үшін мектептің директорының насихатшысы кім болайық деген сұрау да тұрмады. Сосы қысқа заманның ішінде яңыртылған мектепте балалықтың навигаторлары деген ямағатшылық ашылды. МР амаламада балалар белсінді қатнасадылар. Зухра Наурбековнадың айтуына көре, Бегекон ярдамды бұ үсті Хабиз районның муниципалық координаторы Салима Завудиновна Жужуева етеді. Бұ яңы үсті өз йорқлары бар, оларға айрым ес бермей керек, соның үшін бұ адамге икон разылығын білдіреді. Балалықтың навигаторлары деген йонеліс, ең басты балаларды тиесілі тербиялауға, олардың ішкі дүнияларын, сезімлерін теренетуге қаратылған. Навигаторы детства деп икон организационный момент параша. Навигаторы детстваға кіреміз біз, как советники директоров. Яңы должность болды. И январдан бертлі, мені ярым ел, мен яңы құлық өтемен со должностьқа кіріп. Ну, не затайтайым, советник директора ол балларды балларман бірге құлық өтесін. Балларды направлять етесін. Олар не затпан құлық өткілері келеді. Олар не зат интересовать етеді оларды. Вот со затларға советник директора направлять етеді оларды. Көп конкурсларда участвовать етеміз. Ярым елдің ішінде балларман различный конкурсларда движение первых кыргыздык балларды арлята Россияга зарегистрировать эттик второй третий классты. Мене келик елда да уже обширно кулуготик боламыз. Саулай начальный школада арлята Россияга кыргыздык боламыз. Сессияларга барамыз. Различный сессиялар мене недавно Машукка бардық, центр знаний Машук деп Пятигорскийда бар, сонда бардық. Онда бізді үйреттілер важатский искусствоға. Бек көп мәнелі затлар айттылар бізге үйреттілер, көргістілер, қайтып балларман, қайди ойыннар ойнама болақ. Міне язда Аллах бұйыртса, язда құлығы тек біз лагерде важатый болып. Тек түні өнерде 12 апрельде бізде районымызда икон мероприятия болды. Весенний бал школьников. Біз оны көргістік в стиле 19 век. Сонда бізім бір баламызда қатынасты. Ол Завируха Михаил. Вальс ойнап үйренді, анда көрістілер 19 вектің историясын, көрістілер қайды ойыннар ойнама керегін, үйреттілер балларды. Бегару икон ярасық мероприятия болды. Вальс, полонез, свечи дегенде олып, шолковые красивые платья қызларда. Сондай ару мероприятия болды, запоминающий мероприятия болды. Саулай район советниклері біз балларды үйретіп, балларды әкетіп, репетицияларға сөйтіп, сол мероприятияды озғардық. Өзімізді вальс ойнап үйрендік, онды өзімізді ойнадық балларман бірге. Балларға ятлаулар үйреттік, со 19 вектің ятлауларын. Бір-бір баллар пианинада ойнадылар. Со алдыңғы классический музыкаларды. Алдыда келе атырған еңу байрамына балалар әзірленеділер. Айел елына бағысланып та көп амаламылар қаратылғандар. Көп затлар бар бізде. Міне келе атырған праздниклер бар. Год семьи ашқамызда біз год семьиға көп затлар әзірлейміз. Міне етік боламыз год семьиға. Различный мамаларды, папаларды, хайеллерді шақырып, олармен бір спортивный турнирлер еткіміз келеді, кулинарный турнирлер еткіміз келеді, көркіскіміз келеді ауылымызды, ауылымыздың хайеллерін қайды екен. Бегару ноғай хайел, ноғай ауыл бізде, и бегару татым хайеллер бар бізім ауылда.
соны көргісткіміз келеді. 12 апрельде озғардық день космонавтикеде бек көп мероприятиялар еттік балларман, классный часлар еттік, ойын, ерлау космостын ақыннан еттік, викториналар. Ендігісі міне әзірленеміз, біз каждый праздник дедіміз. 10-шы класстың оқушысы Михаил Заверуха бұл 19-шы өмірдің кебінде оқушылардың язлық балы деген ярасықлы амаламада қатнасқан. Ембі байрам оға бек яраған. У меня очень хорошее впечатление после данного мероприятия. Мне очень понравилось. Я благодарен организаторам выступления за такую возможность выступления. Что тебе понравилось? Вот что ты исполняла, расскажи, пожалуйста. Ну, очень, во-первых, очень дружный коллектив. Во-вторых, очень хорошо поставили танец. Мне понравилось танцевать его. Очень красиво все смотрелось. Молодец, танцы. Какие танцы исполнял ты? Ну, танец был парный с партнершей, вальс, полонеза и французский танец. Там песня была такая. Алдыда бек көп қызықлы қолықлар бар. Қызыл юрт ауылының орта мектебі Хабиз районында бірінші орынларда тұрады. Мұнда оқушылар білім алудады, тербиялану қолықларда да бірінші йоғары етімсілер табадылар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңы хабарлар. Киру Кавказ федералық университетінің студенткасы Иконхал қалынан Аминат Жымакуловадың Москва қалада Ламоносов 2024 деп аталған студентлердің ем аспирантлардың яз әлімлердің халқылар ара ілмі амаламасында Ноғай адабиятының классигі Суын Капаевтың яратышылына бойынша әзірлеген доклады еңді игі деп танылған ем сыйлы грамота тиістенген. Еркін юрттың тазалығы, сақлаулы, саулықты яшаудың негіздері болады. Еркін юрт ауылының ешетінде Евсей хуторына баратан ерде қоқылықларды төгу ері орынласқан. Ауылды қоқылықлардан тазалау бойынша түзілген әлермен танысуда юртты біздің корреспондент Асан Найманов йоқлады. Адетінші, әр елді да Саулы Республикамыздағындай болып, Ноғай муниципал районының ауылларында да юртларды қоқылықлардан тазалау бойынша субботниклер озғарылатылар. Сондай пайдалы істерді Тінеулерде Еркінюрт ауылында да бажардылар. Бұл іске Еркінюрт ауыл администрациясының басшысы Құрманбек Алмыков шынтасы манды мұқайат қарайтағанын юртта ендіретан істерін көргенімізді ашық сездік. Біз яшаймыз на өзіміздің юртымызда. Біз қарамасақ өзіміздің юртымызды біреуді келіп бізді қарияқ ту. Тазалық біздің өзімізден шығады салай жатты. Соның үшін мен ауылдасыларымға бір икон тілек. Болақ болса, каждый өзінің қасында, өзінің үйінің қасында, өзінің үйінің төңірегінде, орамда, үйінің ішінде қайып жиыстырады. Сөйтіп, үйдің қорадын аяғында сөйтіп жиыстырып, адулеп тұрса, біз қади ару таза болып, ярасық болып, яшек, бір-бірімізге сұқланып. Біз поселенияде нақұлықты құр определенный праздник деп етпейміз. Елін бойына Ема сайын, емадан емада, о, біздің основной құлығымыз, благоустройство, әзеленение, тазалық. Осы алай затты біз қарамасақ, біреуді қарақты ошы, тады айтайымыз оны затты. Сон үші мінімін деп, қарғаймыз, біздің қаруымызға көре. Соның қалыбында Еркінюрт ауылыман Евсей хуторының арасындағы ерлерді қоқылықлардан тазалау бойынша манелі стендергенде. Яшарлық юрттың тазалығы сөзсізде саулықтың негізі болады. А саулық болса, байлықтың негізі, деп беркітеді Еркінюрт ауыл администрациясының басшысы Құрманбек Алмыков. Біз барған күні Құрманбек Баймұрзаев шаулаққа яйылған қоқылықларды тазалау үшін КамАЗ маркалы ауыр юклы автомашинаты, М-тракторды әкелген еді. Айқасуымыздың арасында таудай болып үйілген қоқылықларды қысқа заманның ішінде басшы техника арқылы тазалады. Тілеймін сол ауылдасыларыма болақ болса, тазалықты біз саулаймызды сүйеміз. Со тазалықты қарияңыз бірге болып, біреу-біреуізге со құлықты көшірмей, каждый өзінің қайта қылзат ет әлеқті, на бізім тазалық ауылымызды, со затты еткендей. Алдын заманда бізім аталайларымыз, атамыз, аваларымыз, бізге со яшайтан ерімізді таза болып қалдырған, болақ болса со затты бізде өзіміз балларымызға көшіргендей, Алладан беріп сол затқа шалсаңыз болақ болса. Асан Найманов, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Құрал айының бірінші күнінде Дагестан Республикадың Ноғай районының Черлёные Бурыны ауылында аударыс ат спорты бойынша сынасылар оздылар.
Сосы спорт амаламасында тек Ногай районынан туыл, регионның қоңсы районларынан, Ставрополь крайының Нефтекум қаласынан, округынан да ат спортыман қызықсынған көплігін әдемлер еқладылар. Ат үстінде күресу сынастары Москва қаласының Ногай ямағашылық организациясының кубагына бағысланғанлар. Арслан ерекілі, қол білеклі егітлер ат үстінде ақиқатлайында өз болмыққарман елғанларды қаделі сұқландырдылар. Ногай районының ершылары, ембеушілері сосы амаламады шынтысы манды қуанышлы байрамға айландырдылар. Атсыз Ноғай, қанатсыз деген бүгінгі ата-бабаларымыз. Сол ниетке ұслап, соңы еларда Ноғай ауыларында яслар, атлар көңілім санда асылайдыр. Яңларда халқымыздың арслан егітлі еріклерінің біресі, еркін күрес бойынша Азиядың чемпионы, Токиода озған олимп ойларының қатнасушысы Юсуп Матымырзаевты Қазақстан қыралында өрметледілер. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірілі сақлайдылар, мен болсам сізмен амандасамын, яқшылықпан қалыңыз. Алтыншы құралда Қарашы Шекеш Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауада 5 градус, күндіз ауада 18 градусқа дейін жылы. Ноғай районында күн аралас. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 6 градус, күндіз ауада 17 градусқа дейін жылы.